Қазір Айзерек деген есімді бірінші рет естіп тұрмын. Қандай ерекше есім. Және мен Алматыдамын дейді. Сәлем, Айзерек. Сәлем, мен сіздің видеоларыңызды жақсы көремін. 100 к-ға жет. Менің атым Инабат, Атырау қаласынан боламын. Маған сәлем жолдайды деген ойдамын. Инабат, сәлем. Тілегіңізге көп көп рахмет. Бұйырса, 100 мыңға да жетеміз деген ойдамын. Сіздер де қолдап отырсаңыздар болды. Привет, я из Кыргызстана дейді. Сәлем, Тұрсын Солтаев, Қазақстаннан сәлем. Сәлем, менің атым Жаннұр. Передай привет. АСМРларыңызды үзбей көремін, прям кайф дейді. Рахмет, Жаннұр, көп көп. Саған сәлем жолдаймын. Сәлем, АСМР видеоңыз қатты ұнады. Менің есімім Жанболат, Сәтбаев қаласынан боламын дейді. Сәлем, Жанболат. Сәтбаев қаласы дейтін солтүстікте ғой, иә. Сәлем, менің есімім Ақтана, жасым 12-де. Сенің дауысың, АСМР түсіргенің қатты ұнайды. Мен Озеро шоколадын қатты жақсы көремін дейді. Сәлем, Ақтана. Рахмет менің видеомды көріп жүргеніңізге. Вау, у тебя круто получается дейді Мерейлім. Мерейлім, рахмет. Сабақпен жүріп арнаңызға кірер уақытым болмап еді. Бір емес, бірнеше видеомен қуанттыңыз. Әдеттегідей барлығы керемет. Маған мукбанг өте ұнады. Ісіңізге сәттілік. Есімім Алина, Алматыдан боламын дейді. Сәлем, Алина. Саған көп көп рахмет мені қолдап, барлық видеома пікіріңді қалдырып жүргенге. Менің белсенді көрерменім. Алматыдағылармен бұйырса, кездесу керек сияқты негізінде. Сәлем, менің есімім Мерейлім, Ақтау қаласынанмын. Сәлем жолдайсың деген үміттемін. Сәлем, Мерейлім, бір қаладан екенбіз. Сәлем, мен Орал қаласынанмын, жасым 24-те. Сіздің АСМР түсіргеніңіз ұнайды дейді. Раушан, сәлем. Сәлем, менің атым Раяна, жасым 12-де, Зайсан ауданынан боламын. Сіздің АСМР түсіргеніңіз қатты ұнайды. Сізден сәлемдеме күтемін дейді. Раяна, сәлем. Сізге көп көп рахмет. Мен де Қазақстан шоколадын ұнатамын, тек соны ғана жейтін болдым соңғы кезде, басқа шоколадты ұнамайды дейді. Да, Қазақстан шоколадының бір орны ерекше. Мен тоже жақсы көретін шоколадым. Қазақша контентті дамытып жатқаныңыз қуантады. Арнаңызға жақында қосылсам да, барлық видеоларыңызды қарап та үлгердім және бәрі ұнады. Есімім Дана, Қызылорда қаласынанмын дейді. Сәлем, Дана. Видеома жақсы баға беріп жатқаныңызға көп көп рахмет. А, так, мына жақта бір нәрсе қалып қойды. Бұлбұл Астана қаласынан екен. Сәлем, Бұлбұл. Сіздердің жазған пікірлеріңіз осымен аяқталды. Тілектеріңізге, менің видеоларымды қарап, мені қолдап жүргендеріңізге көп рахмет. Сіздер мені қолдай берсеңіздер, мені қолдап жүре берсеңіздер, мен де сіздерге жақсы контент түсіруге барынша тырысамын. Көрерменім Алина деген қыз маған жақсы бір идея тастады АСМР видео туралы. Келесі видеода соны түсіретін боламын. Енді соған дайындалуым керек. Бір осы бір аптаның көлемінде сол видео шығып қалады, егер де барлығы жақсы, барлығы нормально болып жатса. Солай, сіздерге көп көп рахмет. Сіздерді жақсы көремін. Мені қолдап жатқандарыңызға, өздеріңіздің жақсы бағаларыңызды беріп жатқандарыңызға көп көп рахмет.